Назарбаев орталығына келгендер елбасы туралы тұсаукесер туынды көрген жоқ. Бұған дейін ұлт лидер жайлы 70-ден астам туынды түсіріліп қойыпты. Ұйымдастырушылар бұл жолы президент әкімшілігімен ақылдаса келе солардың 8-ін қайта көрсетуді дұрыс деп шешкен. Осының көк байрағын көп көтеріп, айдай әлемге танытып, елінің ең қастерлі перзентіне айналған. Мұнда келген көрермен елбасынан бөлек оның анасы туралы «Ел анасы» деп аталған фильмді көре алады. Айтпақшы келгендердің дені студенттер, олардың кейбірі бұл деректі фильмдерді осымен бірнеше рет көрсе де жалықпаған айтып таңғалдырады. Әрине көп білеміз, президент туралы өте жақсы білеміз, бірақ бұдан да жақсырақ, бұдан да тереңірек білсек деген ойымыз бар әрине. Тағы да. Фильмдер республикалық телеарналардың өнімдері болып табылады. Бұл туындыларды сол арналардың өзінде неге қайталай салуға болмады деген сұраққа Назарбаев орталығының өкілдері күмілжіп қалды. Негізінен сол жақтан алынған фильмдер. Болашақта енді өзіміз фильмдер түсіреміз деп ойлаймыз. Бұл шара бір реттік шара емес, әлі де жалғасады. Сондықтан келесі жолы өзіміздің фильмдерімізді көрсетеміз бәлкім. Есесіне ұйымдастырушылар дәлізде ұйымдастырылған интерактивтік көрмеге баса мән берген, елбасы тұлғасын келгендерге таныту үшін аянып қалмапты. Ұлт лидері барынша ұлықталу үшін бұл көрмеде ақпараттық технологияның ең соңғы жетістіктері ұсынылған. Мәселен, президенттің өмірбаянын мынадай 3D көзілдірікпен көретін болсаңыз, елбасы туралы ерекше әсер аласыз. Болмаса мынадай алып iPad тақтада президенттің өмір жолынан фоторепортаждар ұсынылған. Егер сіздің көзіңіз нашар көре ме, қам жемеңіз. Елбасының өмір жолы тыңдармандар үшін арнайы аудио кітап түрінде ұсынылып отыр. Тұңғыш первый деректі фильмдерінің көрсетілімі апта соңына дейін жалғасады. Осы шара шеңберінде тұңғыш президентке арналған ақындар мүшайрасы өтеді. Сыйлыққа президент кітабы.